Құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтай таңы ақпаратты сазды бағдарламасы. Студиямызға келіп жайғасқан біздің тағы бір қонағымыз бар. Таныстыра кетейін, Медет Мұқашев, облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өртке қарсы бақылау басқармасының бас маманы. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Саламатсыздар ма, рахмет. Енді бірінші сұрақ, қазіргі жазғы маусымның соңы, бұл шөп шабу маусымы. Осы кездегі енді өрт қауіпсіздігімен өзіңіз таныстыра кетсеңіз. Жалпы қазіргі таңда облыс аумағында өрт қауіпті кезең жалғасуда, яғни алғашқы қар жабыны жапқан жайдың қараша айына дейін созылады. Осы орайда қазір барлық облыс аудандарында тұрғын секторында тұратын мал шаруашылығымен айналысатын азаматтардың барлығы шөп дайындау, қысқа шөп, жем шөп дайындау жұмыстарын жүргізуде. Осы орайда өрт қауіпсіздік талаптарымен бірқатар негізгі ережелер көзделген, яғни сақтау тұрғысында, тасымалдау тұрғысында негізі тоқталып кетсек, біріншіден жер шөп телімдері және егістік алқаптарында жұмыс істеген кезде ауыл шаруашылық қожалықтар болсын және қарапайым азаматтар болсын, біріншіден өрт қауіпсіздік ережелеріне дайындық, яғни инструктаждар өту керек. Сонымен қатар шөпті, жемді және егістікті дайындаған кезде ауа райы, яғни ең біріншіден 3 балдан аспайтын, яғни 5 метр секундынан аспайтын кезде және жұмыстарды атқаруға болады. Сонымен қатар барлық егістікке және шөп дайындауға жұмылдырылған техника арнайы өрт қауіпсіздік құралдармен жабдықталу керек, яғни өрт сөндіргішпен және күрек деп жатамыз, қарапайым өз жұмысты қолданатын соқалды, мысалы техника болса соқалды трактор, атысымен, кемінде бір атысымен, яғни үлкен шаруа қожалықтар сондай құрал жабдықтармен дайындалу арқылы және аталған жұмыстар істеуге болады. Сонымен қатар және қарапайым азаматтарға енді және айтып өткендей ауа райы, яғни жел қатты болған кезде жұмыстау жүргізбеу, сонымен қатар және трактордармен және барлығында ұшқындар болу керек, ұшқынды қамтамасыз ету үшін, сонымен қатар май ағып жатады, кеу жерде сынып жатады, сол жұмыстарды және жанармайды егістік немесе шабындық жерде ауыстыруға болмайды, тыйым салынған. Оған арнайы егістік алқабынан 100 метр арақашықта орналасқан алаңдар орнатылады. Сол алаңға бар, сол және техниканы жұмылдырған жөндеуге болады, майын ауыстырып, жанармай құйып, сол секілді жұмыстарға арнайы алаңдар бекітілген және ол алаңдар 4 метрлік минералды жолақпен қоршалып, және алқаптардан, егістіктерден, шабындықтардан 100 метр жерде орналасады және сол 10-10 көлемінде істелініп, сондай жерде жұмыс жүргізіледі. Сонымен қатар енді ең қарапайым және біз осы төтенше жағдай қызметкерлері алдын алу жұмыстар барысында және тұрғын секторына барып жатамыз. Адамдар шөпті жинау кезінде өте қарапайым осы талаптарды бұзып және үйдің төбесіне көріп жатамыз, жинап сайды шөпті, ауылды мекендерде көрістік, қоран төбесіне өрі салып тастайды. Яғни өрт қауіпсіздік талаптармен ол тыйым салынған, яғни электр желілер астында қора, үй жай төбелеріне шөп жинауға болмайды. Кемінде ара қашықтық үй жайлардан 50 метр, электр желілерден 15 метр, жолдардан 20 метр ара қашықтықта орнатылу керек. Және аталған ара қашықтықты және үй жайлардан 5 метрге қысқартуға болады. Егер де және сол жиналған шөптің жанына шөмелі тұрады, бізде отаудардың жанына 500 литр су мен үлкен бір неге қант бочкаға бір неге су құйып қойса, оны 5 метрге ара қашықтығын азайтуға болады. Осындай қарапайым талаптар көзделген. Алдын ала сақтану керек қой. Алдын ала сақтанып және өрт болмау, туындамау үшін осындай талаптарды орындаған. Енді бізде осы талаптар қаншалықты сақталған тұрғындар арасында? Енді шабындық арасында жаңағы жеке шығып, жаңағы бензин құйып немесе тағы жанар жағармайды ауыстырып жатқандарды өзім көрмеппін. Ол жаңа өшкен жерінен ауыстырып ары қарай жүре береді. Енді көбінесе осы сақталмай жатады, бірақ біз жергілікті атқарушы органдармен шаруа қожалықтармен, сонымен қатар орман шаруашылық қызметкерлерімен бірлесіп рейдтік іс-шаралар жүргіземіз. Осы іс-шара кезінде барлық егістік алқаптарында және орман қорларында демалыс болсын, жұмыс болсын, барысымен жүрген адамдарға өрт қауіпсіздік талаптарын, негізгі талаптарын түсіндіру арқылы жүргіземіз. Осы орайда
бұзушылықтар анықталып жатады. Әкімшілік құқық кодексінің осы 410 бабымен осы жыл басынан 72 адамға жуық және әкімшілік жауапкершілікке тартылды және талаптар айыппұлы бар ішінде, иә? Ішінде ескерту немесе айыппұл 5 айлық көрсеткіште айыппұл тағайындалған. Яғни бұл орайда да жұмыс жүргізіп жатамыз және сонымен қатар Инстаграм желілері және әлеуметтік бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да және талаптарды шығарып көрсетіп халыққа түсіндірме ретінде айтып отырамыз. Күнделікті жұмыс осылай жалғасуда қазір. Иә. Енді бізде дәл қазіргі уақытта енді ауыл аймақта осы шөп таситын көліктердің бір құжаттары болмай жатады, немесе ескірген бір қалай айтсақ, бір заңды түрде жұмыс істеп жатқандары енді заңсыздарынан қарағанда азырақ болып тұр. Қазіргі осыны бір қадағалау немесе солармен жұмыс істеу қадағалау енді өрттің салдары көбінесе жаңа сондай техниканың мұржасынан шыққан, жаңа шоқтан шығып жатады немесе жанар жағармайдан кетіп жатқан қателіктер бар. Жәнеге өрт қауіпсіздік жаңа жоғарыда айтып өткендей, ең біріншіден жәнеге ұшқын қауіпсіздігі бойынша ұшқындар дұрыс болу керек. Барлық техниканың одан кейін жәнеге май ешқандай бір жарық неме машинаның двигателі бәрі дұрыс болу керек, ешқандай моторы бәрі ешқандай майы ағатындай сондай қауіпсіз болу керек. Одан кейін жерден көлемі биіктігі 4 метрден аспайтынға шөп жинау керек. Біз енада көріп жатамыз ғой, үстігі биік қып жинап сайтты машин тасымалдау барысында электр желілеріне тиіп кетеді, соған ұшқын беріп ана шөп жана бастайды адамдарда. Сол себептен осы қарапайым осы үш талап бар, осыны орындаған кезде тасымалдау, яғни қауіпсіз тасымалдауға болады жөпті. Иә, кейбіреуі жаңағы барынша биік қып көбірек тасымалдауға тырысып жататындар бар. Сол себептен яғни талаптар орындамай және электр желілерге тиіп кетіп жатып өрт туындап жатады. Сол үшін сол талаптарды орындауға шақырамыз. Иә, кейбір техникалар жаңағы мұржасына жеке бір сетка орнатып алып жатады. Бұл енді қаншалықты заңда, бұл бір қауіпсіздік талабының бірі деп айта аламыз ба? Енді қауіпсіздік талабының бірі болып табылады, бірақ енді ол негізі ол ұшқындар шөп таситын арнайы көліктердің барлығы ол радиатордың астынан бізде қазір көбінесе үстігі шығарып жатады, бірақ ол астынан радиатордың шетінен машинаның биіктігіне аспай осындай көлемде шығарылу керек. Ол арнайы, яғни зауытпен берілген, бірақ қазіргі таңда енді барлық азаматтарда ондай жағдай жоқ, бірақ сонымен қатар жәнегідей ұшқын жапқышты қойып, қауіпсіздігін сақтауды дұрыс болып табылады. Біздегі қазіргі облыстағы жағдай қандай биылғы, осыған тоқталсақ? Тіркелген оқиғалар бар ма? Шөпке қатысты? Осы өрт қауіпті кезең басталғаннан бері облыс аумағында және айтып өткендей дала жанулардан 38 дала жану тіркелген болатын, сонымен қатар 70-ден артық орман өрттері және осы шөпке қатысты жыл басынан 300 тоннадан астам шөп, ірі жем шөптер жану тіркелген болатын. Осы орайда яғни көбінесе осы қарапайым жәнегі отпен абайсыз қолдану жәнегі өрт қауіпсіздік талаптарын сақтамау салдарынан туындап жатады. Жәнегі шөптерді дайындаған шөптер қазір өздеріңізде білесіздер, бағасы да қымбат, залалы да үлкен, адамдар жәнегі сақтау, көбінесе сақтау тұрғысында жәнегі арақашық сақтамау, қораларын төбесіне қою, электр желілеріне, электр желілері жел болған кезде түсіп кетуі де мүмкін ғой, содан туындап жатады өрттер. Сол енді сол основной ең қарапайым талаптарды орындалғанда және осы шөптердің дала жануларының азаюына алып келуі мүмкін туындайды. Былтырғы маусыммен салыстыра аламыз ба статистиканы? Қазір енді азырайды ма деген. Былтырғы маусыммен салыстырған кезде статистика биылға жақсарып келе жатыр. Жалпы енді шөп тасу, тасымалдау және шөп дайындығы енді басталғанмен осы қараша айдарында толық статистика мәліметтері сол кезде салыстыруға аламыз. Салыстыруға болады. Былтырғы кезбен тағы салыстырып айтып өтсек, былтыр біз енді облысымыз үшін үлкендеу болды. Қазір бөлінді қазір. Сол себептен сол қараша айдарында статистикалық мәліметтер дайын болады және өрт қауіпті кезең аяқталуымен.
барлық жаңағы анализдер барлығы сол уақытта істелінеді. Иә, енді келесі сауал осы аудандар мен ауылдар осындай жағдай тіркелген, көбінесе тіркеліп жатқан қай аудандар біздегі? Көбінесе енді егістік алқаптар бар, яғни үлкен аудандар осы Күршім ауданы, Ұлан ауданы, жаңағы бізде Шыманайқа бар. Қасымызда Өскемен қаласы мен ең жақын Ұлан ауданы, Глубокой ауданы, яғни шаруа қожалықтары ең үлкен осы Тарбатай осы аудандарда тіркелген. Басқа енді аудандар Катон болсын, Алтай олар таулы аймақ болғаннан кейін оларда енді егістік алқаптар, яғни орманға көп жұмыс, орман далаларында өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша бірқатар көп жұмыстар сол бағытта жасалады. Яғни осы орайда жәнегі осы аудандардың тұрғындарына, азаматтарына осы шабындық кезінде, науқан кезінде талаптарын, барлықтарын орындалуына жәнегі қарапайым өрт қауіпсіздік талаптарын шөп тасымалдау, сақтау кезінде осы талаптарды орындауға шақырамыз төтенше департамент тарапынан. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Бізде өзіңіз білетіндей студияның уақыты шектеулі. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Медет Мұқашев, облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өртке қарсы бақылау басқармасының бас маманы. Келесі кезекте тағы бір айдарымыз, кейіннен хабарымыз әрмен қарай жалғастыратын боламыз.